Бізден басқа класстар келмеген сияқты ғой. Иә, екеумізден басқа ешкім келмеген сияқты ғой. Сол баяғыша, өзгермепсің ғой. Мүмкін, мектеп кезде мойкада грузчик болып істемей, сабағыңды жақсы оқығанда бәрі басқаша болар ма еді? Бірақ қойшы. Енді бұйырған сол шығар. Өзіне не жаңалық? Мен тұрмысқа шықтым, универімді қызылмен бітірдім, магистратураны да жақсы оқып аяқтадым. Қазіргі таңда докторантурада оқып жатырмын. Осы жақында ғана салоннан машина міндім, а еще Дубайға барып демалып қайттым. Алдағы уақытта жақсы бір ЖК-дан екі бөлмелі пәтер алғалы жатырмыз. Бірақ сен бәрібір түсінбейсің да ғой, несіне айтып отырмын. Керемет, сен үшін қуаныштымын. Официант, біздің столдың счетын бере салыңызшы, төлей салайын. Жоқ. А, Өзім не істеймін? Жоқ, мен өзім төлей саламын, счетын бере салыңызшы. Қуаныш мырза, сізден де есептей берейін ба? Класстас, мынау салфеткадан бастап бүкіл ресторан менікі. Біздің компания қаладағы біршама ЖК-ларды соққан. Сүт Хаус компаниясын естіген де шығарсың. Қазіргі уақытта сол компанияның президенті боламын. Шынымен айтып отырсың ба? Иә. Жарайды, онда менде жиналыстың уақыты келіп қалыпты. А, мүмкін, кешкі асқа барармыз? Оған уақытым жоқ, ренжіме.